астана уақыты бойынша сағат 11:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде Жанар Меңдігерей. Астанада өрт салдарынан 5 бала қаза тапқаны жайында айттық. Қайғылы оқиға Сарыарқа ауданы Шыңғыстау кенішіндегі жеке меншік үйде болған. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәлімдеуінше өрт 30 шаршы метрді шарпыған. Қазір әріптесім Аслан Қаженов тікелей эфирге шығуға дайын. Аслан, қандай да бір ақпар біле алдың ба? Жанар, өте жан түршігерлік жағдай, әсіресе өз көзімізбен көргенде адамның бойын кәдімгідей селк еткізе түседі. Астанадағы қайғылы жағдай шамамен түнгі 2:30-ға қарай басталған. Куәгерлердің айтуынша өрттің лап беріп осынша аумақты шарпып үлгеруіне 10 минуттың ақ-өзі жеткілікті болған, ал өрт сөндірушілер, құтқарушылар келіп орты толықтай сөндіріп оқшаулағанша жарты сағаттай уақыт өткен. Өкінішке орай осы аралықта 5 бірдей баланың өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. Ал енді себептеріне қатысты біз куәгерлерді әзірге ресми ақпарат жоқ, себебіне қатысты біз куәгерлерді сөзге тартып көрдік. Айтуларынша үйде пеш болған, пеш арқылы жылынған, одан кейін электрлі пешті де қолданған және тағы бір мүмкін себеп бұл құрылысында пластмасса материалы қабырғаларында қолданылған екен. Бұл енді тағы да қайталап айтам, куәгерлердің болжамы. Біз енді нақты деректерді күтеміз. Бұған қоса төтенше жағдайлар департаментімен біз байланысқа шығып ақпарат білуге тырысты. Олардың айтуынша осы аумақта, осы көшенің бойында осы бірер ай бұрын түсіндіру жұмыстары жүргізген. Әсіресе осы үйде де құтқарушылар келіп қауіпсіздік шаралар жайында ескертіп жаңа нұсқамалар берген екен. Біз бұл ақпаратты көршілерден жаңа ғана нақтыладық. Олардың айтуынша да осындай рейдтік шаралар болып тұрады. Міне, әзірге бар ақпараттар осындай. Оқиға орнында төтенше жағдайлар департамент берген ақпарат бойынша 20-ға жуық адам құтқарушы жұмыс жасаған, 6 техниканы іске қосқан. Енді алдағы сағаттардың жаңалықтарында біз осылай тікелей эфирге шығып тағы да толыққанды ақпарат беріп отырамыз. Тағы да қайталап айтамын, енді ресми ақпаратты күтетін боламыз. Міне Жанар, әзірге бар ақпараттар осы ғана. Сөз кезегі өзіңізде. Аслан, ақпаратыңызға рахмет. Ақпар күтетін боламыз, жаңалықтарымызды жалғастырайық. Жамбыл облысында күре жолдың бойында 7 көлік жаппай соқтығысып 3 жолаушы ауруханаға жатқызылған. Ал Орал қаласында жоғалып кеткен 5 жасар баланы ұлттық ұланның қызметтік иті тауып алған. Өткен тәуліктерде болған осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Орал қаласында полицияның жедел қимыл жасағы есірткі сатушыны қолға түсірді. Шаһар орталығындағы сауда үйінің маңындағы бұл бейне көріністі сол маңнан өтіп бара жатқан тұрғындардың бірі камераға түсіріпті. Кейіннен құқық қорғау органдары осы оқиғаға байланысты түсінік берді. Ресми ақпарат көздерінің хабарлауынша ұсталған күдіктіден 60 грамм марихуана табылған. Қылмыстық кодекстің 297-ші бабы, яғни есірткі заттарын заңсыз сақтап тасымалдау және өткізу бойынша тергеу алды амалдары жүруде. Атырау облыстық жұқпалы ауруларды емдеу мекемесінде 2 қыз бала, 2 жастағы бүлдіршін мен 2 айлық бөбек бір күнде көз жұмды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі хабарлағандай, олардың қазасына жұқпалы аурулардың асқынуы себеп болған. 2 айлық сәби ауруханаға іріңді менингоэнцефалиттің ауыр түрімен түскен. Дәрігерлер бөбектің өмірі үшін 6 күн күрескенімен ажалдан арашалай алмады. Ал 2 жасар 2-ші қыз сепсистан, яғни инфекция қоздырғыштарының қанға араласуынан қайтыс болыпты. Қарағанды облысының Қарқаралы ауданында ауыл тұрғыны боранды күні мал қарайын деп жүріп өзі адасып кеткен. Ал Ұлытау ауданында қыстақтан ауылға трактормен шыққан жергілікті азамат ауа райының қолайсыздығынан бағыттан жаңылған. Оларды іздеу операциясы сәтті аяқталды. Жедел атқа қонған құтқарушылар мен еріктілер екеуінде бірнеше сағат ішінде құтқарып алды. Табылған тұрғындар медициналық көмекке зәру емес. Жамбыл облысының аумағында батыс Европа, батыс Қытай күре жолында ауа райының қолайсыздығынан автокөліктер жаппай соқтығысқан. Абырой болғанда адам өлімі жоқ. Бір бағытқа бара жатқан 7 көліктің бір-біріне түйісуіне сол күнгі тұманмен қатар жүргізушілердің жол жүру ережесін бұзуы, яғни жылдамдық пен арақашықтықты сақтамауы себеп болған. Соның салдарынан 3 адам жарақат алып ауруханаға түскен. Қираған көліктер айып тұрағына жеткізілген. Қазір кінәлілер мен келген шығын көлемі анықталып жатыр.
Орал қаласында Кармен атты ішілей жоғалған баланы тапты. Балдырғанның атасы аулада жүрген 5 жасар немересінен кешке таман көз жасып қалған. Ойнап жүріп үйінен ұзап кеткен бала бағыттан жаңылған соң жылап жүре берген. Бұл туралы ұлттық ұланның патрульді қызметіне тиісті хабарлама келіп түскен соң солтүстік шығыс мөлтек ауданда жүрген топ көмекке келеді. Олар небәрі жарты сағаттың ішінде адасқан баланы тауып ата-анасына қауыштырды. 5 жасар бала жоғалып қалды деп бізге бағдарлама түсті. Ата-анасы сол 5 жасар баланың киімін алып итке ескертіп, Кармен ат ит ол киімнің иісімен баланы 34 мектептен алдынан ойнап жүрген жылап жатқан күйінен тауып алды. Және де тауып ата-анасына аман-есен жеткізді. Алматы қаласында Төлеби мен Ахмет Байтұрсынов көшелерінің қиылысында Audi Q7 және Toyota Camry көліктері қақтығысқан. Audi автомобилінің жүргізушісі қарсы келген көліктен қашамын деп Toyota көлігімен соқтығысыпты. Апаттың салдарынан Toyota тротуарға шығып кетсе, оны соққан Audi аударылып қалды. Екі көліктегі жол көлік оқиғасынан жарақат алған 6 адамды жедел жәрдем қызметі әкетті. Түркістан қаласында жол қозғалысын қамтамасыз ету мақсатында көшелерге 400-ге жуық жаңа жол белгілері қойылды. Ал жаяу жүргіншілер жолын жарықтандыру үшін 20 миллион теңгеге күннен қуат алатын 80 дана шам орнатылды. Жалпы қаланы жарықтандыру бойынша 6 көшеге 160 дана электр бағаналар тұрғызылды. Сонымен қатар Түркістандағы қауіпсіздікті 41 бейнебақылау камерасы қамтамасыз етеді. Барлық камералар қалалық ішкі істер басқармасы жедел орталығының бақылауында. Оған жергілікті бюджеттен 38 миллион теңге қаржы қаралған. Сонымен қатар Түркістан қаласы аумағында жолда жүру ережелерін автоматты түрде анықтайтын интегра және трафик сканер жүйелері орнатылып жатыр. Одан бөлек облыс аумағында 3 жол жұмалы зерек көшені жұмыс істейді. Бұдан өзге қауіпсіз аула жобасы бойынша Отырар мөлтек ауданында жоғарғы сапалы 8 бейнекамерасы іске қосылған. Соның нәтижесінде мөлтек ауданында құқық бұзушылықтың төмендегенін байқалады дейді мамандар. Ал қауіпсіз мектеп жобасы аясында қаладағы нөмірі 17-ші Ататүрік мектебіне де осындай камералар орнату жоспарлануда. Цифрлық технологияларды қолданудың арқасында құқық бұзушылық саны 2 есеге дейін азайған. Істелген жұмыстардың нәтижесін беріп отыр қазірдің өзінде. 2019 жылдың 1-ші айын қорытындысымен Түркістан қаласында жол көлік оқиғалар саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есе төмендеп отыр. Ең негізгісі біздер мынау үстіміздегі жылдың 1-ші айында Түркістан қаласында мынау адам өлімінен ұшырасқан жол көлік оқиғаларын алдын алуға қол жеткіздік. Өзге де тақырыппен жалғастырайық. Қазақстанда жыл сайын 200-ден 400-ге дейін медицина қызметкеріне қатысты қылмыстық іс қозғалады екен. Мамандар әлемдік тәжірибеде дәрігерлік қателік мәселесі өршіп тұр деседі. 2014-2017 жылдар аралығында осы салада 1700-ден астам қылмыстық құқық бұзушылық орын алды. Оның дені қызметтік міндетін дұрыс атқармау бойынша тіркелген. Жазатайым жағдайда кездесер анық. Дегенмен жұмысына салғырт қараудың нәтижесінде Гиппократ антына адалдық танытпайтындар да жолығып жатады. Елімізде заңсыз түсік жасау мен негізсіз клиникалық сынақ жүргізу, белгіленбеген препаратты қолдану, науқасқа тиісті көмекті көрсетпеу, заманауи ем тәсілдерін тиімді пайдаланбау, жемқорлыққа жол беру сияқты әрекеттер қылмыстық жауапкершілікке әкеп соғады. Дәрігер қателігі дегенде өткенде Алматы облысында орын алған оқиға еске түседі. Ем іздеп келген жанға өзге құрамды қан құйып жібергендерді қалай қабылдау керек? Талдықорғандағы науқастың ауруханада көз жұмуына қатысты істі тәуелсіз сарапшылар тексереді. Бұл жөнінде бізге облыстық қоғам денсаулық сақтау департаменті хабарлады. Тілші әңгімелейді. Анархан Қырғызбаева осыдан бірер апта бұрын ауруханада көз жұмды. Гемоглобині төмендеп кеткен науқас 90 айында емдеу мекемесіне түсіп, оған бірнеше мәрте 4-ші топтағы қан құйылған. Ал облыстық қан құю станциясы берген құжатта қаны 3-ші топқа жататыны көрсетіліп тұр. Бұл жағдай бойынша құжаттардың бәрі тәуелсіз сарапшыларға берілген. Ол кісілердің қорытындылары келесі жұманың ортасына дайын болады. Сол кезде барлық жауапты мамандарға шара қолданылады. Жалпы қан құю процесі аса мұқияттылықты қажет етеді. Оған қатысты ережелер құзырлы министрліктің бұйрықтары мен талаптарында тайға таңба басқандай көрсетілген. Сондықтан осының барлығын сақтап, науқастың қаны мен құйылатын қанды бір емес, бірнеше рет
тексеру керек, дейді мамандар. Медицина ол өте күрделі жүйе. Бір адамға емді көрсету үшін бір 10 шақты дәрігер, 10 шақты мейірбике, бірнеше дәрілерді реттейтін фармацевт, әртүрлі адамдар, яғни лаборатория, УЗИ дейміз, компьютерлік томография, әртүрлі жұмыскерлердің жұмысы әсер етеді бір адамның еміне. Сондықтан сол бір адамның емде ешкім қателеспей, бәрі бұл жұтпай өзінің жұмысын дұрыс орындау деген нәтиже әр күн бола алмайды. Сондықтан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы соңғы 2018 жылғы өзінің есебінде былай деп жазған: медицина сапалы болу үшін 5 нәрсе болу керек. 5 нәрсе болды: дәрігер біліктілігін арттыру, дәрінің жетіспеушілігін жою, медициналық ұйымдардың қол жетімділігі, саланы қаржыландыру тетіктері және цифрландыру. Қазір елімізде аталған бағыттар бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал енді нақты дәрігерлердің қателігіне қатысты айтар болсақ, өкінішке орай бұл жағдайдың бары рас. Жыл сайын шамамен өзіне салғырт қараған 400 медициналық қызметкер анықталып жатады. Олардың арасында абайсызда не қасақана жасалатын жағдайлар бар. Осыған орай жуырда заңға нақты өзгерістер енгізілген. Ең басты өзгеріс ол жаңағы әдейі жасалған қателік пен әдейі емес жасалған қателіктерді ажырату болды. Мысалы, әдейі жаса біліп тұрып өзінің қызметтік міндетін орындамаған дәрігер болса, оны бұрынғыдай да қазір де жазалау керек, және жазасы бар, ол жазылған. Ал егер де дәрігер өзінің барша ақылмен науқасты емдесе, протоколдарды орындап, алайда сонда да мысалы науқастың өзінің денсаулығына байланысты бір ауытқушылық болса, және де ол мысалы өкінішке орай қайтыс болса, ол үшін біз енді бостандықтан айырмаймыз. Себебі ол стандарттарды қолданбады деген бұрын жаза болатын. Сол жазаны, сол жолды, сол сөзді жаңағы қылмыстық кодекстен алып тастадық. Сарапшымыздың айтуынша, ауру адамның ағзасына байланысты әртүрлі қабылданады. Сондықтан дәрігер өз бетінше шешім қабылдайтын сәттері де болады. Ал енді Анархан Қырғызбаева қатысты нақты нендей жағдай болғанын тап басу айту қиын. Оны тәуелсіз сарапшылар анықтайды. Ендігі мақсат осындай қайғылы жағдайларды болдырмауға ерекше көңіл бөлу керек, дейді сала маманы. Аслан Қаженов, Гүлнар Хасан, Хабар 24, Астана. Қазақстанда дәрігерлік салғырттыққа жиі жол беріледі. Белгілі анестезиолог, реаниматолог маман Ғабит Нұрханұлының айтуынша, ісі сотқа жеткізілген дәрігерлерді арнайы мамандандырылған сот қарауы тиіс. Себебі дәрігерлік қателік деген түсінік жоқ. Жағдайға дәрігердің ғана емес, науқастың да денсаулығына салғырттық қарауы себеп болуы ықтимал. Маманның пікірінше, дәрігерлер өз жауапкершілігін мойынмен көтеру керек. Десе де ақ халаттылардың да мәртебесін ұмытпаған абзал. Біздің жағдайда, қазір біздің қоғамда бүгінгі күні дәрігерлердің құқығы немесе мәртебесі ешқандай да қорғалмаған. Дәрігерлер бір соңғы топқа жатады делік. Жалақысы өте төмен. Мысалы үшін, менің 10 жылдық өз тәжірибеммен, 10 жылдық анестезиолог-реаниматолог ең жақсы төлейтін мамандықтарым өзім, мен қазіргі ставкадегі бір айлық ставкадегі айлығым 72.300 теңге. Ал жаңадан басталған дәрігерлер ол 50.000 теңге айлықпен жұмыс бастайды. Жамбыл облысында өткен жылы дәрігерлердің қателігінен 4 адам қайтыс болды. Мамандар жіті тексеру жүргізіп, оларды аман алып қалуға мүмкіндік болғандығын айтып отыр. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мәлімдеуінше, былтыр диагноз қою кезінде 3 рет өрескел қателік жіберу дерегі тіркелген. Жалпы 2018 жылы медициналық мекемелер мен дәрігерлердің үстінен 211 арыз шағым түскен. Оның 115-і тексеріліп, 22 жағдайда медициналық қателік нақты анықталып дәлелденді. Ал биыл соңғы бір айдың өзінде 9 тұрғын арызданған. Басым көпшілігі медициналық қызметке көңілі толмайтындығын айтып шағымданып отыр. Осыған қатысты жоспардан тыс тексеру жүргізуге тәуелсіз сарапшылар тартылмақ. Мед учреждениелер тексерілді. Олардың 17% негізді болып шықты, 26% жартылай негізді, қалған 57% негізсіз болып түсті. Жоспардан тыс проверкадың қорытындысынан біз 9 жеке адамға және 3-4 заңды тұлғаға адам әкімшілік іс құрылып, 220 мың көлемінде штраф салынды.
Ал Шығыс Қазақстанда соңғы 2 жылда 7 мәрте ана өлімі тіркелген. Бірақ осы жайттың бірде-бірінде дәрігер қателігі анықталмаған. Мамандар келеңсіз көрсеткіш жыл сайын азайып келе жатыр дейді. Алайда өткен айдың басында тағы бір қайғылы жағдай тіркелбір келді. Естеріңізге салсақ, Тарбағатай ауданында айы көні жетіп отырған келіншек жатырынан қан кетіп аудандық ауруханада жан тәсілім еткен. Марқұмның туыстары бұған дәрігерлердің біліксіздігі себеп болды деп отыр. Ал аурухана акушер-гинекологы қолдан келген көмекті бердік, бірақ өмірін сақтап қалу мүмкін болмады дейді. Айтуынша, келіншектің алдыңғы 3 баласы кесірткілігімен алынған. Ал соңғы босану уақытынан соң толық 2 жыл мерзімде өтпеген. Дегенмен қазір бұл оқиғаның ақ қарасын облыстық деңгейдегі қызметтік комиссия анықтайтын болады. Әзірге арнайы сараптама нәтижесі күтілуде. Патологоанатомиялық жаңағы зерттеу қолымызға тигеннен кейін оған 2 жұма уақыт керек. Жәнегі Ақсуатқа шығып, сол орында отырып, бірнеше күн сол жәнегі қызметтік тексеру жүргіземіз. Ақтөбе облысының Шалғайдағы 47 елді мекеннің тұрғындары өткен жылы жылжымалы дәрігерлік бақылау кешенінің көмегімен медициналық тексеруден өтті. Өңірде бұған дейін республикалық бюджет есебінен алынған 3 кешен қызмет етеді. Олардың тиімділігін тәжірибенің өзі дәлелдеген. Үкіметтің кеңейтілген отырысында елбасы мұндай жүйемен барлық өңірлерді қамтамасыз ету керектігін тапсырған болатын. Яғни ақ халаттылардың көмегі әрдайым қолжетімді болуы тиіс. Ақтөбеден тілшіміз Мансұр Есқожин толықтырады. Қобда аудан Талдысай ауылындағы дәрігерлік амбулатория күніне 25-26 емделушіні қабылдайды. Медицина мекемесінде тағы 3 елді мекен тұрғыны ем-дом алуға тіркелген. Небәрі 3 медбике мен бір жалпы тәжірибелі дәрігер 2000 жарымға жуық адамның саулығына жауапты. Алайда заманауи технологиялар оларды қағазбастылықтан арылтып, тиісті құжаттарды электрондық түрде жүргізуге мүмкіндік берген. Күндізгі стационар бөліміз бар. 33 адам емделеді күндізгі стационарда айына. Жағдай жақсы жасалып отыр. Осындай ғимараттар бар. Жас мамандардың жұмыс жасауына барлық жағдай жасалып отыр. Елбасы бірінші кезекте аудан орталықтарымен ауыл аймақтардағы емханаларды тиісті құрал жабдықтармен қамтамасыз етуді тапсырған болатын. Ақтөбеде бұл мәселе жекеменшік және мемлекеттік әріптестік аясында шешімін тауып жүр. Соңғы 3 жылда жоба бойынша 21 фельдшерлік акушерлік пункт іске қосылған. Ал облыстық денсаулық сақтау басқармасына тиесілі жылжымалы дәрігерлік бақылау кешені Шалғайдағы шағын ауылдарды аралайды. Жылжымалы медициналық комплекстің жұмысы өте тиімді. Шын мәнінде, өйткені ауылдық жердегі біздің тұрғындар қалаға келіп тексерілудің өзі кейде қиындықтар туындатады. Статистикаға сүйенсек, осы тексерілген адамдардың 10-15%-ында алғашқы рет белгілі бір патология анықталады. Дер кезінде емдері тағайындалды. Ақтөбе облыстық жедел жәрдем қызметі елімізде бірінші болып сенімгерлік басқаруға берілген. Шетелдік инвестордың қаржысына су жаңа ғимарат салып, заманауи автокөліктер сатып алуға жағдай туды. Бұл жобаға 3,5 миллиард теңге қаражат жұмсалды. Ал облыс көлеміндегі өзге де жедел жәрдем бекеттерінің материалдық техникалық базасы алдағы 3 жыл ішінде жаңаруы тиіс. Себебі елбасы тапсырмасы бойынша бюджеттен қосымша 26 миллиард теңге бөлінбек. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабек, Ақтөбе, хабар 24. Емдон барысында дәрігердің қатесі анықталып дәлелденсе, неміс емделушілері сотқа жүгініп, 1000 евро көлемінде өтемақы алады. Ол үшін емделушілердің зардап шеккені медициналық сақтандыру қызметінде расталуы тиіс. Бұл мекеме тәуелсіз медициналық сараптама жүргізетін ұйым. Жалпы неміс дәрігерлері қандай қатеге жол беруі мүмкін оларға? Қолданылатын жаза қаншалықты қатаң? Бұл туралы толығырақ тілші материалында. Германия медицина саласындағы озық мемлекеттердің қатарына жатады. Заманауи құрал жабдықтар мен білікті дәрігерлер кез келген науқасты аяғынан тұрғыза алатындай дәрежеге жеткен. Сондықтан Германияда ем қабылдау үшін адамдар әлемнің түкпір-түкпірінен ағылады. Дерт деген шоу-бизнестің жұлдыздары мен мемлекет басшылары да ем іздеп неміс дәрігерлеріне жүгінеді. Мұндағы дәрігерлер өте сирек қателеседі. Дегенмен қатеге бой алдырмайтын жағдайлар жоқ емес. Дәрігер белгіленген ем-дом қонбай, керісінше емделушіге зиянын келтірсе, онда зардап шеккен тарап медициналық сақтандырудың қызметіне шағым түсіре алады. Тәуелсіз сараптама жүргізетін ұйым дәрігердің қате жіберген, жібермегенін және қандай ағаттық жібергенін анықтайды. Дәрігердің олқылығы дәлелденген жағдайда емделушіге өтемақы тағайындалады. Оның мөлшері 100 еуродан 100 000 еуроға дейін жетуі мүмкін. Мұндай кезде өтемақыны дәрігер емес, оның кәсіби жауапкершілігі сақтандырылған компания төлейді. Бұдан бөлек емделуші қажет медициналық көмекті ала алады.
Мәселен, егер науқасқа операция дұрыс жасалмаса, дәрігердің қатесін жөндеу үшін оған қайтадан операция жүргізіледі. Тіпті қажет болса бірнеше рет жасалады. Қомақты қаражатты қажет етсе де, Германиядағы науқасты емдеу жалғасады. Бұл медициналық сақтандыру кассаларының жұмыс істеу ұстанымы. Сондай-ақ емделушіге тиісті кеңестер беріледі. Германиядағы дәрігерлер көбінесе операция жасау барысында қателесуі мүмкін. Сондай-ақ науқастың диагнозын дұрыс қоймай, сәйкесінше емдеуге басқа дәрі-дәрмекті де белгілеуі мүмкін. Қатесі толығымен дәлелденген жағдайда дәрігер не темір торға тоғытылады, не болмаса лицензиясынан айырылады. Лицензиядан айыру жағдайлары өте сирек кездеседі. Бұл дәрігерді наннан айыру деген сөз. 2017 жылы Берлин мен Бранденбург федералды аймақтарда 1400 сараптама жүргіздік. Оның 3-тен 1 бөлігі ғана дәрігердің қатесін дәлелдеген. Бұл жерде ескеретіні ауруханаларда жылына 3 миллион операция жасалады. Ал емханаларда 40 миллион қабылдау жүргізіледі. Яғни дәрігер қателігінің үлесі өте аз. Германияда дәрігерлер қатесінің ортақ базасы қалыптаспаған, алайда медициналық сақтандыру қызметі сынды мекемелер ең жиі жасалатын қателердің статистикасын жүргізеді. Бұл дәрігерлер қауымдастығы қателерден сабақ алып, алдағы уақытта мұндай олқылықтарға жол бермеу үшін жасалады. Себебі адам денсаулығы мен өміріне жауапкершілік ақ халатты абзал жандарға жүктелген. Арайлым Жақсылыққызы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, хабар 24, Германия. Өткен жылы денсаулық сақтау жүйесінің нәтижелігі бойынша Қазақстан әлемдік рейтингте бір сатыға жоғарылады. Тізімді Bloomberg агенттігінің сарапшылары дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен дүниежүзілік банктің мәліметтеріне негізге ала отырып әзірлеген. Олар рейтингті қандай көрсеткіштер бойынша есептеді? Бізде медицина саласына қанша қаржы бөлінеді? Экономика жаңалықтарының шолушысы Талғатбек Әбдіғожа тарқатып айтады, тізгін өзіңізде. Рахмет, Жанар. Bloomberg мамандары елдегі адамның орташа өмір сүру ұзақтығы, ішкі жалпы өнімнің денсаулық сақтау саласына жұмсалатын шығыны және жан басына шаққандағы медициналық қызмет ақысын есепке алған. Қайырлы таң, құрметті көрермен, назарларыңызда іскердің ісі айдары. В 2018 жылы Қазақстан үкіметінің денсаулық сақтау саласына бөлген қаржы көлемі ішкі жалпы өнімнің 3,9%-ін құрады. Бұл әрине аса көп емес. Салыстырмалы түрде айтар болсақ, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдерде бұл көрсеткіш 9,3%-ға тең. Дегенмен бізде орташа өмір сүру жасы 72 жыл. Жан басына шаққандағы медициналық қызмет ақысы 379 ақш долларына тең. Осындай көрсеткіштердің көмегімен республиканың денсаулық сақтау нәтижесінің деңгейі 39,2 деп бағаланып, 44-ші орынға тұрақтады. Талғатбек, сонда рейтингтің көш басында қандай мемлекеттер тұр? Ал тізімнің басында Қытайдың арнай әкімшілік аймағы саналатын Гонконг орналасқан. Денсаулық сақтау саласына ішкі жалпы өнімінің 5,7%-ін бөледі. Тұрғындарының орташа өмір жасы 84 жыл. Жан басына шаққандағы медициналық қызмет ақысы 2200 доллардан асады. Екінші Сингапур 4,3%, одан кейін Испания және Италия елдері. Бестікті Оңтүстік Корея қорытындылады. Қазақстаннан кейінгі 45-ші орында Германия, 46-ға Сауд Арабиясы тұрақтаған. Рейтингте Ресей 53-ші, ақш 55-ші орында тұр. Эксимбанк салымшыларына 4-ші ақпан күні өтемақы төлеу басталады. Өтініштерді қабылдау және төлеу жұмыстары Қазпоштаның бөлімшелерінде осы жылдың 4-ші тамызына дейін жалғасады. Бұл туралы Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қорының баспасөз қызмет жариялады. Мәліметтерге қарағанда банкте 361 салымшының 267 миллион теңгедей қаржысы болған. Оның 97%-ы толық көлемде қайтарылады. Ал Астана банкінің салымшыларына қазірдің өзінде 31 миллиард теңге үлестірілді. Бұл жалпы қарыздың 80%-ына тең. Банкте қаржысын сақтаған салымшылардың 3-тен 1-нің есепшотында 50 мыңдай ғана ақша болған. Тек 17,5%-інде ғана 5 миллионнан астам қаржы сақталған. Бұл
Өткен жылы Қызылорда облысының импорты 71,6, экспорты 20,1%-ға өсті. Өңірдегі мемлекеттік кірістер департаментінің мәліметтеріне қарағанда, экспорттың көбеюіне шикі мұнай мен газдың көп сатылуы себеп. Нақтырақ айтсақ, өткен жылы мұнай экспорты 113%-ға немесе 120 миллион долларға артқан. Шикі мұнай көбіне Италия, Испания, Франция және Қытай елдеріне сатылады. Жалпы өңір экспортының 65%-ы шикі мұнай мен газдың үлесінде. Сондай-ақ былтыр аймақтың шаруалары 23,8 миллион долларға тең 11 ауыл шаруашылық өнімін экспорттаған. Бұл 2017 жылға көрсеткішпен салыстырғанда 20%-ға артық. Ал импорттың басым бөлігі құрылыс материалдары мен киім-кешек құрайды. 2019 жылдың алғашқы айында еліміздің 13 өңірінде тұрғын үй бағасының өскені байқалды. Тіпті кей аймақта 2-3 жылда болмаған рекордты көрсеткішке жеткен. Талғатбек, 13 өңірде қымбатшылық байқалды дедіңіз, ия? Соның ішінде үлкен өсім қай қалада байқалады? Сарапшылардың есебінше ең көп айырмашылық Шымкент қаласында тіркелді. Мұнда пәтер құны бір айда 4,1%-ке қымбаттады. Өткен жылдың 1990 айында шаһарда пәтердің бір шаршы метрі орта есеппен 212 мыңнан бағаланса, қаңтардың соңында 220 800-ге саудаланды. Алматыда да ұқсас жағдай. Бір ай ішінде баға 2,8%-ке көтерілді. Ал Астанадағы ахуал тұрақты, баға айтарлықтай өзгермеген. Жаңа жылда баға арзандаған жалғыз қала Ақтау. Мұнда пәтерлер бірден 5,2%-ке арзандап, шаршы метрі 196 мыңнан бағаланды. Қазақстанның сыртқы қарызы кеміді. Мұндай жағдай соңғы 5 жылда алғаш рет қайталанып отыр. Сарапшылардың мәліметіне қарағанда қарыз көлемі 4%-ға азайып, 161,5 миллиард ақш долларын құраған. 2018 жылдың 3-ші 90-ындағы мәлімет бойынша сыртқы қарыздың 63,7%-ы фирмалар арасындағы қарыз. Ол 102,8 миллиард ақш долларын құрады. Өткен жылмен салыстырғанда 0,9%-ке жоғары. Ал мемлекеттік сектордың қарызы жалпы соманың 7,1%-ына тең. Отандық банк секторының сыртқа қарызы 3,5%-ды құрайды. Енді Қазақстанға несиені ең көп берген 5 мемлекетті тізе кетейік. Бірінші орында Нидерланд 49 миллиард ақш долларын қарызға берген. Екінші орында Ұлыбритания. Үшінші ақш 12,3 миллиард доллар берешегіміз бар. Қытайдан 11,9, Франциядан 11,8 миллиард доллар несие алғанбыз. Енді еліміздің қор нарығындағы валюта бағамына тоқталайық. Бүгін 0 теңгеміз сәл әлсіреді. Ұлттық банк ресми түрде ақштың 1 долларын 382 теңге 74 тиынға бағалады. Әзірге мендегі ақпараттар легі осындай болды. Жанар, сөз өзіңізде. Талғатбек, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады. Енді шетел баспасөз беттеріне шолу жасайық, арна қосулы болсын. Парижде әлеуметтік теңсіздік ұшығып кетті деп жазады француздық Монт газеті. Мәселеге байыппен қарау үшін басылым француз элитасының мамандары Моник Пенсон-Шарло және Мишель Пенсонмен болған сұхбатты жариялапты. Әлеуметтанушылар сандық платформалардың париждіктердің өміріне ықпалы күшейгенін айтып, статистикалық деректерді алға тосады. Халық санағы соңғы 50 жылда буржуазиялану құбылысының қарқын алғанын көрсетіп берді. 2014-2010 жылдар аралығында орта және жоғары деңгейдегі кәсіп иелерінің үлесі 34,5%-дан 71,4%-ға өсті. Бірақ қызметкерлер мен жұмысшылардың саны осы уақыт аралығында 65,5%-дан 28,6%-ға қысқарған. Мұның құлдырау екені айдан анық деген сарапшылар бұл өзгерістердің себебіне көз жүгіртеді. Біріншіден, Париж қазір индустриялық
қалалық орталық емес. 1962 жылы қаладағы өнеркәсіптік секторда 576 мың жұмыс орны болған екен. Құрылыс саласындағы дүмпудің салдарын екінші себепке жатқызуға болады. Бұған дейін арзан баспана құрылысы бағдарламасы шеңберінде мемлекеттік демеу ақылар бөлінген еді. Ал 1970 жылдардан бастап қаржыландыру шарты өзгеріп, жұмысшылар қала іргесіне қоныстана бастады. Мұндай жағдай бүгінде Еуропадағы астаналардың көбіне тән. Бірақ Парижде сіңірі шыққан кедейлер жетіп артылады. Үйсіз күйсіз қаңғырған міскіндер қоғамдық орындарда, көшелерде, адамлық толы метролар мен өткелдерде, паналату орындарында өріп жүр. Британдық Evening Standard басылымы қылқалам шеберлерінің қолынан шыққан жауһар туындылардың қалай ұрланғаны туралы жазыпты. Мақалада ғасыр ұрлығына бергісіз 10 оқиға егжей-тегжейлі баяндалады. Бұған 27 қаңтарда архив Куинджидің Айпетри Қырым картинасының ұрланғаны себеп болса керек. Оқиға Третьяков галереясына музейге келушілердің көз алдында болған. Араға 2 күн салып ұрланған туынды табылды. Тәртіп сақшылары баугеспені қолға түсірді. Ал 1990 жылы Бостон музейіндегі оқиға ғасыр ұрлығына бергісіз. Ең қымбат туындыны ұрлаған қылмыскерлер арада 30 жыл өтсе де әлі табылмай отыр. Музейге таңда кірген ұрылар 13 картинаны олжалаған. Туындылардың жалпы құны 500 миллион фунтқа жуық. Олардың ішінде Ян Вермеердің 34 картинасы мен Рембрандттың Галилей теңізіндегі дауыл кезіндегі Христос деп аталатын жұмысы да бар деп жазады автор. Күні бүгінге дейін ұрланған туындылардың босы рамалары қаңырап тұр. Бір қызығы 1911 жылы қолды болмаса, Леонардо да Винчидің Мона Лизасы қазіргідей атағы шықпас еді. Сол кезде Джаконда медиа әлемді дүрсілкіндірген сенсацияға айналды. Бұл оқиғаға модернист суретшілердің қатысы бар деген күдікте айтылды. Өйткені олар заманауи өнер түріне қарсы шыққан еді. Тіпті олардың арасында Пабло Пикассо да жүрген. Дегенмен шын қылмыскер Лувр қызметкері екен. Ұрланған ару 2 жылдан кейін ғана табылды. Осы уақыт ішінде ол әлемді классиканың жауһарына айналып шыға келді. Гент алтарына қойылған ағайынды Ван Эйктердің картинасына қызығушылардың көп болғаны соншалық 600 жыл бойы ұрылар тыным таппаған. Ғалымдар ұйқысынан ерте тұратын тынымсыз жандар мен маубастардың денсаулығын салыстырыпты. Зерттеу қорытындысы туралы Тагис Шпигель басылымы жазады. Ұлыбританиядағы Эксетерский университетінің ғалымдары 700 мыңға тарта адамның қаны мен сілекейіне талдау жасаған. Сонымен қатар олардың анкетасында мұқият зерттеп, ұйқышылдығына назар аударыпты. Журналист Рихард Фрибенің жазуынша, зерттеушілер адамды ерте тұруға итермелейтін 351 генді анықтаған. Бұл гендер барлық адамда кездеседі, бірақ олардың ұйқышылдығына байланысты түрлі көлемде болады. Яғни ағзаның ішкі сағатының жұмысы мен көз жанарындағы ағуыздың түзілуіне байланысты. Осы ағуыздың көмегімен сыртқы сигналдар өңделіп, ішкі сағаттардың қызметін реттейді екен деп жазады автор. Бұл гендердің зат алмасуы мен жүйке жүйесінің қызметіне никотин мен кофеинді биохимиялық жол мен қайта өңдейтін ағуыздарға да қатысы бар көрінеді. Ғалымдар осылайша ұйқыдан ерте тұратын адамдардың көңіл-күйі көтеріңкі болатынын анықтаған. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Мәскеуде 20-шы ғасырдың бас кезінде салынған тұрғын үй өртеніп, 2 адам қаза тапты. 42 тұрғын аман-есен құтқарылды. Олардың арасында 8 бала бар. Тарихи ғимараттағы өрт жергілікті уақытпен түнгі сағат 4-тер шамасында басталған. Нәтижесінде кейбір қабаттағы төбелер құлаған. Әзірге оттың неден тұтанғаны белгісіз. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, лаулаған жалын толық сөндірілген. Алақыштың Калифорния штатында 2 моторлы шағын ұшақ құлап, 2 адам қаза тапты. Тағы 2 тұрғын жарақат алды. Оқиға Эйбра Линда қаласында болды. Көкте қалықтап бара жатқан ұшақ аяқ астынан 2 тұрғын үйдің үстіне түсіп жарылған. Сөйтіп өртке оранған, әзірге ұшақтың апатқа ұшырауына не себеп болғаны белгісіз. Қазір оқиғаға байланысты тергеу жүріп жатыр.
АХШ Мексикамен шекарадағы әскер санын 6 есеге арттыратын болды. Бұл туралы қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Ақпарға қарағанда Пентагон Мексикамен шекараның оңтүстік батыс бөлігіне қосымша 3750 жауынгер аттандырады. Ресми өкілдің айтуынша, бұл шекара кеден қызметіне көмектесу үшін қажет. Әскерилер 90 күннің ішінде орналастырылмақ. Бұдан бөлек шекараға мобильді бақылау жүйесі орнатылып, тексеру бекеттерінің арасында 240 шақырым жерге сым темдер. Темірлер тартылады. Айта кетсек, өткен аптада президент Дональд Трамп Твиттердегі парақшасында соңғы айда АқШ-қа бет алған жаңа мигранттарға тосқауыл қою үшін қосымша әскерилер жұмылдырылатын хабарлаған. Себебі Мексика астанасынан Құрама Штаттарға қарай 2400 мигрант жөнелтілгені жөнінде ақпарат тараған еді. Иран Хавизатты ұзақ қашықтыққа ұшатын қанатты зымыран таныстырды. Сынақтан өту өткен қару радиосы 1200 шақырым жерге оңай жетеді. Зымыран Тегеранда өткен Ислам революциясының 40 жылдығын атап өту шарасында көрсетілді. Соңғы жылдары АқШ пен Еуропа елдерінің қарсылықтарына қарамастан Иран өзінің зымыран жүйесін айтарлықтай дамыталады. Тегеран болса, қарудың бұл түрін тек қорғаныс мақсатында пайдаланатын алға тартады. Жаңа зымыран 2015 жылы алғаш рет ұсынылған сумар ғанатты зымыран түріне жатады. Елдің қорғаныс министрлігінің айтуынша, бұл қаруды іске қосу үшін аз уақыт талап етіледі. Ла-Манш бұғазында екі апта бұрын жоғалып кеткен аргентиналық футболшы Эмилиано Сала ұшағының қалдықтары табылды. Оны құтқарушылар Гэнси аралына жақын жердегі теңіз түбінен кездестіреді. Қазір апат орын алу Британияның әуе апаттарын зерттеу бөлімінің мамандары шықты. Олар ұшақтың сынақтарын көтеруді жоспарлап отыр. Еске сала кетейік, қаңтардың 22-сі күні аргентиналық футболшы Эмилиано Сала мінген шағын ұшақ Францияның Нант қаласынан шығып, Уэльстің Кандриф шаһарына қарай бағытталған болатын. Алайда Ла-Манш бұғазындағы Гернси аралына жақын маңда радардан жоғалып кетеді. Осыдан кейін полиция бірнеше күн іздеп таба алмай, шараға жекеменшік кемелер кіріскен еді. Еврокомиссия Польшадағы қасапқанада ауру сиырларды сойып сату үшін тергеу үшін сарапшыларды жіберді. Бұл туралы осы органның денсаулық сақтау министрлер жөндегі ресми өкілі мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгін мамандар осы нысандарды тексеруге кіріседі. Еске сала кетейік, өткен аптада Польшаның Остров Мазовец қаласының маңындағы қасапқанада ауру сиырлар сойылып, 3000 тонна ет Еуроодақ елдеріне сатылған туралы жанжал шықты. Осыдан кейін қасапқана жабылып, тергеу басталды. Ал ресми дерекке қарағанда Польша жыл сайын 560 мың тонна сиыр етін дайындайды. Оның 85% экспортқа шығарылады. Польша билігі бұл ет өңдеу зауыты мен қасапхананың жабылғанын және қазір одан адамдарға ешқандай қауіп төніп тұрмағаны туралы хабарлады. Дегенмен жағдайды тексеріп, қандай да бір шараларды қолға алу мақсатында Еурокомиссия өз сарапшыларын Польшаға аттандырды. Енді кезек мәдени жаңалықтарды арнадан ауыспаңыз. Алматыда Құрманғазы атындағы консерваториясының кіші залында үрмелі жез аспаптарының концерті өтті. Біз бұл концертті консерваториямыздың 75 жылдығына және Ахмет Жұбанов атындағы арнайы музыкалық мектептің 55 жылдығына арнағымыз келеді. Себебі бүгінгі кеш мектептің біздің консерваторияның түлектері мен магистрант студенттермен бірлесіп өтіп жатыр. Концерттік бағдарламаға әлем классикасынан бастап жазға дейін, Бахтан Гершвинге дейінгі сан түрлі шығармалар енген. Кеш шымылдығын республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаттары тромбондар төрттігі түрді. Өкінішке орай мұндай концерттер өте сирек өтеді. Десе де жылына бірнеше рет концерт ұйымдастыруға тырысамыз. Айта кетейік, сәуір айында шетелдік танымал музыканттардың қатысуымен үрмелі оркестрдің ауқымды концерті өтеді. Елордада пинап, мұқабадағы қыздар деп айдар тағылған ерекше шара өтті. Бұл жолы мамандар бағыттар бөлік сән мен көрмені байланыстырған. Гравюралар коллекциясында бас аяғы 23 суретшінің еңбектері келушілердің назарына ұсынылды. Олардың арасында авторлық коллаждар, мутаскопқа арналған карталар, плакаттар мен өткен ғасырдың танымал иллюстраторларының жұмыстары бар. Көрме қабырғасына ілінген ең көне экспонат 1907 жылға тиесілі. Мне кажется, вот именно вот это странное көрме белгілі бір жүйеге негізделмеген соң оған
қорқыныш естілуі мүмкін. Бірақ астаналықтар үшін қызықты болады деп ойлаймын. Себебі біздің еліміз Европа мен Азия бөлігіне кіретін болғандықтан. Бұл бізге қажет. Бұл шара әрине келушілер үшін бұзықтық, пиғылдарды, жұмбақтықты байқататын шығар. Бірақ танымдық жағы басым. Өнерсүйер қауым картиналармен қатар сұлулықтың стандарттары мен сән хронологиясымен танысты. Өткен ғасырда сұлулық идеалы қалай өзгерді? Бұл сауалды дизайнер Меруерт Шекербаева негізге ала отырып, жібек және барқыт маталарына тігілген топтамасын көрермен назарына ұсынды. Петропавл қаласында актер, композитор әрі ақын Владимир Высоцкийдің туғанына 81 жыл толуына орай концерт өтті. Шарада музыканттың шырқаған әндерін сүйіп тыңдайтындардың қарасы қалың болды. Владимир Высоцкий көзі тірісінде тыңдармандардың жылы ықыласына бөленген көптеген шығармаларды шырқап, фильмдерде және театрларда басты рөлдерді сомдап үлгерген. Высоцкий біздің жан тебіренісімізді дәлме-дәл жеткізе алатын. Ол барлық дерлік жанрларда, атап айтқанда лирикалық, әскери, мистикалық тіпті ертегі бағыттарында өлеңдер жазды. Онымен жеке таныс болған, немесе жай кездескен адам, ол шенді әскери қызметкер болсын, немесе қарапайым аула тазалаушысы, және темір тордың артында отырған адам болсын, оның түрмеде отырғанын, не соғыста болғанын біліп таңғалып жатқан. Көрермендер онсыз да ине шаншарға орын қалмаған залға кешігіп келіп жатқандықтан композитор туындыларын кіреберістің алдында тұрып тыңдауларына тура келді. Концерт жартылай импровизация форматында өтті. Кеш жүргізушілері Владимир Высоцкийдің биографиясынан үзінділер оқып, музыканттар ақынға деген құрметін сахна төрінен төгіп айтып жатты. Высоцкий өз уақытында КСРО-ның ең танымал артистерінің бірі болды. Оның әндері радиода қойылмайтын, теледидардан да көрсетілмейтін, ал журналистер музыканттан сұхбат алуға асықпайтын. Себебі әншінің шығармашылығына бірнеше рет шектеу қойылмақшы болыпты. Дегенмен халықтың ізгі махаббаты мен оның талантына тіпті жоғарыдағылардың тәнті болуы, тәсірде ұлы тұлға болып саналуына өз септігін тигізді. Я считаю, чтобы говорить о Высоцком. Менің ойымша Высоцкий туралы әлдене айту үшін адам ең алдымен өзде әр нәрсені әнші сияқты, ең соңғы рет жасап тұрғандай, кез келген құбылысты ерекше қабылдай алатындай болу керек. Енді қазіргі жастарда кішкене болса да осы бірегей талант иесіне ұқсайтын болса екен деп тілеймін. Владимир Высоцкийдің шығармашылығымен қызығатындардың арасында мүлде басқа музыкалық жанрда тер төгіп жүргендер көп. Себебі оның ашы шындыққа толы, мағынасы терең өлең тармақтары тыңдармандар үшін қашанда өзекті болып қала бермек. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 7 ақпан күні Жас сахна театрында «Лекар по неволе» қойылымы өтеді. 8 ақпан күні Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрында 7+1 спектаклі өтеді. 7 және 8 ақпан күндері Шымкент қалалық Әзілсіқақ және сатира театрының труппасы «Алғашқы махаббат» комедиясын ұсынады. Жаңалықтарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Бүгін Барыс құрлықтық хоккей лигасындағы кезекті кездесуін өткізеді. Астаналықтар Уфа қаласында жергілікті Салауат Юлаевпен айдынға шығады. Андрей Скабелкадан тәлім алатын елорда хоккейшілері шығыс конференциясының турнир кестесінде 2-ші орында келеді. Башқұртстан командасы 6-шы орында тұр. Спорт әлеміндегі өзге де жаңалықтар алдағы топтамада. Б
Бейбарыс шайбалы хоккейден Қазақстан чемпионатында топ бастады. Кезекті жарыс күнін Петропавлда өткізген Атырау хоккейшілері маңызды ұпайларын еншіледі. Алғашқы ойында 5-2 есебімен басым түскен қонақтар қарымта кездесуде де жеңіске жетті. Есеп 3-1. Бейбарыс сапынан Антон Некрячев пен Константин Куликов және Евгений Чемерилов мергендік танытса, айнелері жалғыз шайбамен жауап қатты. Голдың авторы Илнар Мисбахов. Ел ойыннан кейін 103 ұпай жинаған Бейбарыс турнир кестесінде бірінші орынға шықты. Құлагер 74 ұпаймен 7-ші орында қалды. Бұған дейін көш бастаған Арлан Ертісті қабылдап 2-3 есебімен ұтылды. Алтай Торпедо Теміртауға қонаққа барып 0-1 нәтижесімен есе жіберді. Өскемен командасы турнир кестесінде 5-ші орынға түсіп қалды. Намат Сыртайдында Горняктың осал тұсын тапты. Елордалықтар турнир сатысында 2-ші орынға көтерілді. Астана 2-1 есебімен Алматыдан басым түсті. Астана баскетболшылары ВТБ бірыңғай лигасының кезекті турын Саратов қаласында өткізіп, жергілікті Автодордан басым түсті. Есеп 88-64. Екі команда да плей-офф жолдамасынан үмітті. Алғашқы кезең тартысқа толы болды. Үзілістен кейін Елорда баскетболшылары ұпай санын молайтып, арадағы есеп айырмасын ұлғайтты. Астана биылғы маусымда Автодорды 2-ші мәрте жеңді. Қазақстандық клуб бұған дейін өз алаңында да жеңіске жеткен еді. Катар құрамасы футболдан тұңғыш рет Азия чемпион атанды. Құрлық біріншілігінің финалында олар Жапониядан 3-1 есебімен басым түсті. Катардың Азия кубогындағы бұған дейінгі ең үздік жетістігі ширек финал болатын. Олар 2000-ші және 2011-ші жылдары үздік сегіздіктің қатарынан көрінді. 2022-ші жылы футболдан әлем чемпионатын қабылдайтын жұдырықта елдің жігіттері аладопты да жақсы менгере бастағанын дәлелдеді. Ел астанасы Дохада мыңдаған жанкүйерлер көшеге шығып, ұлттық құрамасын құрметпен қарсы алды. Теннистен Дэвис кубогының финалдық кезеңіне шыққан командалар анықталды. Биыл өзгеріске ұшыраған әлемдік сайыстың шешуші ойындары Мадрид қаласында 18-24 қараша аралығында өтеді. Биылғы финалдық сынға былтырғы жартылай финалистермен нәтижесі жақсы екі команда қатысады. Сонымен қатар іріктеуден өткен Бельгия, Колумбия, Сербия, Ресей, Чили, Австралия, Канада және Италия мен Голландия бар. Жапония мен Германияда Мадридке жолдамалды. Өткен сенбіде қазақстандық теннисшілерде Португалиядан басым түсіп финалға шыққанын айта кетейік. Германияның Дортмунд қаласында да жарыс өтті. Жарыс болғанда табиғаты сайысқа келеді. Неміс аңшылары бұғылар дауысын салу бойынша бәсекеге түсті. Елдің әр түкпірінен жиналған мамандар бұғылардың шағылысу маусымында шығаратын үндерін салды. Аңдардың дыбысы әуезді шығу үшін түрлі аспап құралдар қолданылды. Ал қызықты шарада жеңіске жеткен аңшы алдағы Еуропалық біріншілікке жолдама алады. Айта кетейік, бұл сайыс Германияда жыл сайын өтеді. Мұнда бұғылардың дауысын шығару үшін сайыскерлер түрлі құрал аспапты қолданады. Мысалы, аңшылардың бірі бұқаның мүйізін, енді бірі ұлудың қабыршағын пайдаланады. Сыранның ыдысын да қолданатындар бар. Мен бұғылардың мұндай дауыс шығаруын өмірде естімеппін. Сондықтан аңшылардың әрекетімен салған дауыстарын көріп, есту қызықты болды. Сайыс өте ұнады. Аргентина жаңа жылды ай күндізбесі бойынша атап өтті. Буэнос-Айрес көшелерінде мерекелік шара ұйымдастырылып, түрлі қойылымдар көрсетілді. Биыл түрлі түсті айдаһарлардың салтанатты шеруі мен арыстандардың биі жергілікті тұрғындар мен туристерді мәз қылды. Шараға жиналған халық аспан асты елінің ең масты берекесі тамашалап дәстүрлі әндермен танысты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін көптеген қытайлықтар Аргентинаға қоныс аударған болатын. Қазір бұл елде олардың саны 120 мыңнан асады. Шара ұйымдастырушыларының айтуынша, мерекелік көңіл күй әсіресе этникалық қытайлықтар үшін ұйымдастырылды.
Аснада спорттық бейден халғаралық шарты өтті. Қала әкімінің клубына арналған дәстүрлі турнирге биыл 15 елден қатысушылар келді. Олар екі күн бойы өзара мықтын анықтап, көрермендерге керемет шоу сыйлады. Әсіресе Мәскеуден арнайы шақырылған Александр Андреенко есімді режиссер бишілерді басын қосып, керемет қойылым ұйымдастырды. Спорттық би бойынша соңғы 10 жылда Астанада бұндай жарыс болған жоқ. Осы тұрғыда ұйымдастырушыларға ерекше алғыс айтқым келеді. Биыл 15 ел, алдағы жылдары 20 тіпті 30 елден қатысушылар келеді деген үмітім бар. Өйткен Астанадағы жарыстың деңгейі және тартымдылығы артып келеді. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейін, біздің жаңалықтарымызды ғаламтордан Хабар 24 сайтынан көре аласыздар. Және келесі қазақ тіліндегі жаңалықтар топтамасымен Астана уақыты бойынша сағат 13:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер. Мен сіздермен қоштасам, аман болыңыздар.